сәлем қайта көріскенімізге қуаныштымын біз өткен сабақтарымызда кішкентай болса да дом өзгертулер жасаған болатынбыз нақтырақ элементтердің ішкі мәтіндерін өзгерткен едік десе де jquery бұдан да көп нәрсені өзгертуге қабілетті расымен де өте көп нәрсені жасай алады иә yeah. сонымен сіздерге өзгертудің тағы да жолдарын көрсетейін ең алдымен мына мысықтар жайындағы веб парақшадан бастайық әрине мысықтар әдемі сүйкімді әрі сүйкті жануарлар айталық бір жаман жағдай болып мына мысықтарға қолтырауындар шабуыл жасады дейік әрине бұл жай ғана мысал және осыны jquery qurді пайдаланып жасап көрейік ол үшін ең төменгі JavaScript-ке өтейік және барлық h 2 элементке қолтырауын шабуылы деп өзгертейік содан соң барлық пи элементті таңдап html код жазайық оның ішіне біз strong қолтырауын, strong тегін жабайық келе жатыр деп жазып көрейік о байқасақ бұл жерде strong тегін жазып шығарды әрине біз қаламаған нәрсе бұлай болуының бұл себебі мен tax методін пайдаландым бұл деп отқан сөз барлық енгізілген аргументті тек tax ретінде қарастырады ал егерде біз html тегін аргумент ретінде бергіміз келсе онда біз html методін пайдалануымыз керек о енді міне strong тегі біз қалағандай жұмыс жасады енді біз бұл бетті кішкене қолтырауын шабуыл жасағандай қылып өзгертейік иә мысалы мына жердегі параграф текстін жасыл түске ауыстырайық ол үшін jQuery функция ішіне барлық параграфты енгізіп css методын шақырайық бұл методке біз екі түрлі параметр беруіміз керек біріншісі css қасиет есімі color одан кейін қасиет мәні ол бізде green болсын бұдан бөлек біз бір ғана сс қасиетін беріп қана қоймай тіпті біз бүтінде бір классты қоссақ болады мысалы мұны біз hk элементке жасап көрейік нүкте add class. одан кейін класс есімі мысалы біз crocodile деп қояйық байқасақ еш нәрсе өзгерген жоқ себебі біз мұндай крокодайл классын сипаттайтын css кодын жазған жоқпыз сол үшін мұны жоғарыға тесі тез жазып жіберейік нүкте крокодайл, color green, одан кейін фон family fantasy деп қойайық иә yeah, жалпы алғанда бір ғана ссс қасиетін өзгерткенше осылай әртүрлі классты қосу әлде тиімдірек десем болады себебі тағы да ссс кодын қосқыңыз келсе осы класс ішіне оп оңай жазсақ болады әрине кей кезде толықтай классты қоса алмайтын жағдайлар болса онда ссс методын пайдалануға кеңес беремін жарайды қайта оралайық біз мына жердегі мысықтардың суретін сәйкесінше қолтырауынға ауыстырайық ол үшін барлық сілтемелерді таңдайық одан кейін Attr, яғни атрибут деген методды шақырайық және бұл жерге біз екі параметр беруіміз керек біріншісіне атрибут есімі href. одан кейін мәнін енгіземіз мен мына мекенжайды алайын және ең соңғысын крокодайл деп өзгертейін енді біз қолтырауын суретін енгізейік ол үшін jQuery quи функция ішіне одан кейін атр методы бірінші параметріне source ал екіншісіне біз сурет мекен жайын енгізейін және мына мекенжайды көшіріп тағы да крокодайл деп өзгертейін енді шынымен де қолтырауын шабуыл жасағандай болды иә уайымдамаңыз сіз бұл парақшаны таңғажайып ертегі әлеміне де айналдыра аласыз ол үшін мықтылап джейкуриді пайдалансаңыз болғаны және оны біз келесі сабақта жасайтын боламыз